Шымкентте жыл басынан 30 мыңға жуық бала дүние есігін ашқан. Жауаптылар жаңа туған сәбидің 1% шала туған шақалақтар құрайды дейді. Медициналық технологияның дамыған заманда өз аз салмақпен дүниеге келетін сәбилердің өмір сүру деңгейі артқан. Сюжетте толығырақ. Арай Жақсыгелдиева 4 баланың анасы. Кенжесі Алиханды жүктіліктің 25-ші апталығында босанған. Айтуынша, қалатылар 780 грамм боп туған сәбиді жансақтау бөліміне жатқызып, аман алып қалған. Алайда шала туған шақалақта церебральды сал ауруы пайда болды. Жақында жүрдік, октябрьдің 12-сіне. Астанадан инструкторлар келеді, ЛФК инструкторлары. Содан бір жарым жыл ем алдық, жаңағы массаждың бір түрі болды. Қазір 2 жас 9 ай. Аллаға шүкір, өсіп келатыр, бәрін түсінеді, айтқанның бәрін істейді. Қазіргі таңда барлық босану үйінде нәрестелерге арналған арнайы жансақтау бөлімі бар. Мұнда шала туған шақалақта аман алып қалудың түрлі тәсілдері қолданылады. Бұрын мамалардың алып кетіп бөлек қарар едік. Қазір бірге мамалары 24 сағатының ішінде кіріп, балдарымен бірге болуға болады. Тамақ өздері береді, памперсін өздері ауыстырады. Жылы-жылы қолдарымен бізбен бірге бір жағадан бас шығарып, кішкентай недоношын балдарына аяқ қойып отырмыз. Сала мамандары әйелдердің жүктілікті жоспарланмай денсаулығына салғырт қарауының мерзімінен бұрын босану жағдайы көбейгенін айтады. Осының әсерінен жыл сайын жаңа туған сәбилердің 1% шала туған шақалақтар құрап отыр. Ал салмағы 2,5 келіге жетер жетпес туған нәрестелердің өмір сүру көрсеткіші 2 есеге өскен. Өздеріңіз ойлап қараңыздар, 500 грамм, 900 грамм туылған балдарды аман есен алып қалу керек, оған операция жасау керек болады кейде, оған бана внутривенный доступ болады, оған интубация жасайды, бұлар өте қиын жағдай. Біздің бөлімшеде соңғы үлгідегі осы құрал жабдықтардың барлығы бар, жеткілікті, тағы да біз қазір алып жатырмыз. Айта өтейік, 3-ші мегаполисте аз салмақпен туған сәбилерге бір ғана перинаталдық орталық қызмет көрсетеді. Денсаулық сақтау басқармасының мамандары келер жылдан бастап 3-ші деңгейдегі босану үйінің саны артады деп отыр. Нұрлан Пайызов, Алмаз Данабекұлы, жаңалықтар.